Флешток емес па, нормально. Флешток кен көріп тұрмын. Айтам, сен бе? Десет, сен бе? Ой, қыздар, келін. Я да, күнген етпей тұрмыз, мұнда тұрамыз. Күнген түсе ма? Күнген түсе ма? Қара жүрсе. Қара жүрсе. Нормально, нормально. Нормально түсірет. Мына жерден тұрш, анық бола ма? Мына жақ түсіре алмайды да. А өз байқаған қай жер анық? Нормально. Сен түсірші бізді. Кете қойшы, үшірші, құдыңыз. Мәдер, мәдер. Бұны өзін түсіре алмайды ма? Өзін танимыз ғой. Мен түсіре алмаймын. Мен түсіре алмаймын, мен түсірші. Провокацияға тартып отыр ғой. Я қоя ғой деші адам ғой. Бұл қолды түсірді ғой. Мен ғой адам түсірші. Түсірме дейді, бұл қолды түсірме. Ал екен, анағына мәйті отырмын. Мен жүрі ғой. Қасықтан бәкім ақылсын. Қара бетті ұласын. Ал кім сөйлейді жігіттер? Кезек-кезек сөйлейді. Мінде бір адам сөйлейді. Нұрекенді сөйлейді депут араларынан бір сөйлесеңдерші. Басқа сөйлейді деп ана. Үлкен кісілер де. Ал ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі. Міне мына кешегі болып жатқан Ағаділ бауырымыздың барлық мына қазақ жұртын қайыстырды деп ойлаймыз міне. Ең мына бетке ұстар Астанадағы Ағаділ бауырымыз кеше дүниеден озды. Сол міне Жаңаөзен қаласы қайғыра көңіл айтамыз. Қойшы, пацаны. Мына Ағаділдің өлімі мына полицейлердің қолынан қаза болған деп білемін өз басым. Себебі түрлі құйтырқылар жасап жатыр мына полициялар. Шіріген жүйе, билік осыған кінәлі деп білемін. Отбасына қайғыра көңіл айтамыз Жаңаөзен халқының атынан. Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елім. Ал енді бүгін барлығыңызда естіп атсыңыз. Дулат Ағаділдің қайтуына байланысты барлығымызда қабырғамыз қайысып қайғысына ортақпыз. Барлығыңызда көріп отырсыңыз, білдей бір үйдің азаматы, алты баланың әкесі бүгін осындай деңгейге жетіп отыр. Барлығымызда қайғырамыз осы азаматқа. Не айтайын, қайырлы болсын. Мына шіріген жүйенің істеп отқанын барлығыңызда білесіңіз. Барлығымызда білеміз оны. Сондықтан енді қалғандарымызға, барлығымызға амандық тілейміз. Аманшылықта болайық ағайындар. Ал құрметті қазақстандықтар, Дулат Ағаділдің жанұясына біздер мінекей барлық біздің жаңаөзендік белсенділер қайғыңызға ортақтасып жатыр. Мен де ортақпын қайғыңызға. Бір үйдің шаңырағын түсірді. Биліктің нұсқауы мен кілең органның адамдары үйінен төсектен жетектеп алып кеткені барлық желіде көрініп жатыр. Ол анығынан ақиқат нәрсе. Былай-былай бұлтартпай-ақ қойсын, полиция өлтірген. Біздің жерім деп, елім деп, отаным деп жүрген біздің алмас қылыштай нағыз ер азаматымыз, біздің батырымыз, біздің халқымызды қорғап жүрген бірде біреу болса, бірде бір азамат болса, сол осы Дулат Ағаділ болатын. Ол шындықты шырылдатып айтып, ешкімнен қаймықпаған нағыз ер жүрек азаматымыз еді. Біздерді соңынан жетектеп, халқына оян деп шырылдап, жылап еңіреп жүрген бір ардақты азаматымызды ортадан алып кетіп отырсыңдар. Бұны өлтірген полиция, мен ешкімнен көрмейм. Полиция өлтірді биліктің нұсқауы менен. Халқым, ояныңдар. Осы тұрған жігіттер ойнап жүрген жоқ, шырылдап, ояның қазағым, ояның деп.
әр жерде, әр қалада осындай жігіттерімізді бір-бірлеп алып кетіп өлтіретін болса, халқым, сендер қайда қарап отырсыңдар? Ояныңдар. Адам басына бір өлім келетін болса, келе қойсын. Дулат Ағаділден ешкім артық емес. Ол жанын біз үшін қиып кеткен адам. Қазақстан халқы үшін, қазағым үшін қиды жанын. Біз үшін қиды, біздің болашағымыз үшін қиды. Жатқан жері жайлы болсын, қараңғы жері жарық болсын деймін. Басқа не дейміз? Халқым, ояныңдар. Мына халқымызды күнде біреуін жетектеп өлтіретін болса, кім қалды? Батырымыз, сүттің бетіне шыққан қаймағымыздың бәрін өлтіре беретін болса, алдап апарып. Мынау не деген сұмдық? Халқым, ояныңдар. Жылап айтайын, жалынып айтайын. Болашақ кімге керек? Біздің ұл-қызымызға керек, біздің немерелерімізге керек. Біз жасарымызды жасадық. Ояныңдар халқым. Мына жерге келуге де негеден қорқып тұрсыңдар? Келсеңдерші, көңіл айтайық. Неге қорқасыңдар? Алладан қорқын. Алға, қазағым, алға. Бұл бұнымен жатпайды. Дулаттың өлімімен аяқталмайды. Әлде де алға, біз қайтпаймыз. Қазақ елі, мына қазақтың, халықтың құқығы тапталып жатыр. Соны біліңдер, ағайындар. Келесі өлім бізге келіп тұр, мен біліп тұрмын оны. Мына жүйе тұрғанда бізге келеді, бізге. Ояныңдар, ағайындар, көздеріңді ашын, әркім өз құқығын таптатпасын. Шындықты айтуымыз керек, уақытында шындықты айтылмағаннан мына өлім болып отырған. Әр уақытында ашылу керек шындықтың беті. 2011-де де дәл солай аяқталған, жабусыз күйінде қалған. Қарайған халықты қырып тастады. Оян! Міне, қанды жаңа өзен содан қалған. Қазақ! Оян! Қазақ! Қазақ! Жасасын, қазақ! Оян, оян, қазақ! Оны жаңағы министрлардың түнде алып кетуге ешқандай қақысы да болмау керек. Ол қалай алып кеткен. Тек бала шағасы аман болсын. Марқұмның жаңағы несі иманды болсын. Алты баласы кім қарғайды? Баға дерттен торғайдай қылып тастап кетті. Алты баласына кім жауап береді? Обалы сол жетектеп кеткен адамдарға. Жабжас біздің балдарымыздай балдар. Сондай қанпезерлікке барып, жетектеп кетіп отыр. Солар, обалы соған, алты баланың обалы, ана әйелінің Гүлнардың. Обалы соларға. Басқа не айтамыз? Қарғыс атсын оларды. Қарғыс атсын. Қарғыс атсын. Екі дүниеде абырай таппасын. Қара бастарына көрінсін. Иә. Өздерінің шаңырағы түссін сол. Дулаттікіндей. Әумин. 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 Әр заттың шегі бар, оларғаның да шегі шектеулі шығар. Ол сөндіре сору. Сөндіре. Серік сөндіре. Келіп, келіп, сөндіре. Сөндіре. Тұра берсін ол. Әметтәрі жүгір. Келіп, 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 Мен кетіп атып, тікелей эфирге кете берсін. Әр қайсынан үстіл. Әр қайсынан не аламын ғой? Иә, комментарий ал да бер, ана кімдерге де. Ал. Ұялмай жұмысты кіріп, үндемей түдемей бәрі. Я жауап қазал. Салам алейкум. Салам алейкум. Салам алейкум. Салам алейкум. Дамда шығара алмадың енді айтамын. Мен мына жүрмін енді қазір. Сен а қалайсың? Жинал басын қазір я. Онда жинал алдым я. Мен кете берсін мен кет. Тұра берсін осы. Тікелей кет. Мен сенан түсіндім. Мишка, дай мне, бери, что ты покажешь, а?
Азамат не уберет. О, салмайк, яки. Яки салмайк. Ана жігіттерге жайрат күлді ше? Күлетінде жат емес. Қырқылдап, ұят болар. Жайлап күліп, күлмей көріп бұнда жеді. Күлетінде болып тұрған жоқ қазір. Сен бердім. Ал кеш келгенде мына жерден тікелей эфир түріліп отыр. Абадыл бауырымыздың көңілін айтып жіберсең болады. Болады. Қайтасың ба? Амангүлді айтамын деп отыр. Оқсынып айтамын. Аузын ішіне шығар. Укол алып атыр ма? Жа, еламан мен қайсы келемін. Келіп отырған. Плакат. Андай суреттері керек еді. Суреттерді шығарып плакатқа жазды, ағатын депті. Ассалауму алейкум, ағайын. Ассалауму алейкум. Мына бүгін біздер жаңаөзектер кеше Дулат бауырымыздың қазасына көңіл айтуға осында біз алаңға жиналып отырмыз. Және еске алайық деп, өзі біздің бауырымыз, осы елдегі жаңағы болып атқан оқиғалардан ешқашанда өзін бойтасалаған азамат емес ол. Әрбір істің бастауында сол Дулат ағам жүретін. Осы елімізде жаңағы әділдікті орнатайық деп. Естіп атырмыз жан жақта жаңағы хабарды. Ана кетіп баратқан, жолда кетіп баратқан белсенділерді ұстап атқанына білеміз, жолдан түсіріп алып. Амалғанша біз мында шалғайдамыз. Біздер де сол кеше билетімізді алып қойып едік жалпы. Сондай хабар келгесін біздер жетсе алмайтын болғасын едік, осы ауылда қалдық. Айындар енді келесі басқа бір ас садақаларына барамыз, әңгіме жоқ. Жаңаөзендіктер бірге қайғысына ортақпыз Дулаттың. Осы әне өгіні сөйлесіп едік WhatsApp-пен. Амандық сұрап. Енді ол қимаймыз енді, не істейміз енді. Әлде де адамдар жиналды. Маркермен қағаз? Жазып алайын ба? Неге? Атын жазған жақсың сол. Мейлі жақсы. Жазып алайын ба? Үш төрт өн. Не, біраз қағаз бар. Комент, пікір біздің айтады. Айтшы. Өзім ет тұрған ақпай алмайды. Ай, сәке айтасы болды, айтасы болды. Жеке? Сөйлесіш бәрі. Ассаламу алейкум, қазақ елі, халқым, Астанадағы белсенді Дулат ағай дейтін қазасы қазақ халқына өте ауыр тиді.
ең патриот, елінің ұлтын сүйетін азамат еді. Туған туыстарына, бүткіл қазақ халқына қайырлы қаза болсын. Қиын жағдай бізге. Бірге құт қазақтар. Осындай жағдайда бірге жалғыз қалдырмайық. Аман болайық. Еліміз тыныш. Қазақстан дүние берсін. Қайырлы болсын. Салмак нек. Бірдің айтасыңыз ба? Кімдер келсін әне? Азаматтар келіп атыр әлі. Жиналып атыр жайлап ағайындар. Жаке, дейсің бе, бірдеге дейсің бе? Түн жоқ? Сидахметке түспей деп күшті ол. Сидахметке? Уалик сау. Уалик сау. Салмак мы? Алейкум салам. Мен көрінбейм ба не? Мен көрінбейм ба? Қақта. Көрінбейм не стақта? Салам алейкум. Салам алейкум. Көрінбейм салам? Алейкум бірдеңе дейсің ба? Құрамсыз. Жұлбыс, сөйлік бетті жа үлкендер. Құрметті қазақ елі, біз мына жаңа өзен халқы бүгін мына алаңға жиналған себебіміз кешегі белгісіз жағдайда қайтқан бауырымыз Ағаділ, Дулат Ағаділді бүгін соған көңіл білдірейін деп бас қосып тұрмыз. Өзен халқының атынан енді ең бірінші отбасына және жақындарына, анасына көңіл айтамыз. Дулатжан, иманды бол, қош бол Дулат. Сен халық батырысың, сен өте қайсарсың, сенің атың тек қана Қазақстанда тарихта қалады. Біз оны ұмытпаймыз. Иманды бол, қош бол. Опоздал ты, фотограф. Үлкендерін бәрісімесін сосы сөйлейді ең арқа. Сөйлейді ең арқа. Бүгінсен қайтер, оян қазақ деп, сондай бір не қылып, оян қазақ деп бір айтып бір не жасап алайықшы? Бір дайындық жасап алайықшы? Оян ортақ қасқыз деп, үлкендерін сөйлейді, содан кем сөйлейді. Қазағым ояныңдар неге болса, мынау күнде біреуіңізді айтып атырық қой, қайталап айта беретін құттай балдар емессіңіз, азамат, азаматшаларсыңыз, балдарыңыз бар, немерелеріңіз бар, осы болашақ үшін күресіп жүрген азамат жігіттен. Бұл аз қала жігіт, 18 миллион қалам қазақтан, мынау әр қалада 10 шақты адам шырылдап жүрген болмайды.
он шақты адамды бір-бірлеп үйінен қапыда, қапыда өлтіретін болса қайраннан алған шабақтай қылып бәрін. Онда не болғанымыз? Біздің болашағымыз құрыйды деген сөз онда. Қазағым, оянын халқым. Не жатыс мынау? Шырылдап-шырылдап дулат кетті. Бәріміз оған араша бола алмадық. Артынан ер алмадыңдар. Ояныңдар, оянатын кез жетті. Не керек енді басқа? Қалай айту керек сіздерге? Бүгінгі мінген машинаңыз, бүгінгі жеген тамағыңыз, қалтаңызда ақшаңыз, ол болашағыңызға кепіл бола алмайды. Сіздің кепіліңіз жер, кепіліңіз халқыңыз. Халқыңызбен баймыз, жерімізбен баймыз. Соны біліңдер. Халқымыз болмаса, жеріміз болмаса, біз құрыдық дей беріңдер. Не жатыс мынау? Тұрыңдар, ояныңдар. Ағадыл, сен мен біз біргеміз. Бақыл бол, бауырым. Жатқан жерін жәннатта иманды болсын. Иманды болсын. Жаңаөзен халқының артынан кешір оянбаған көңіл айтамыз сіздерге. Кешір оянбаған халық үшін. Кешір. Дулат, кешір бізді. Бір оқып жіберетін Құран болса жігіттер. Қолдан бер. Арнап отыр. Намаз оқыған. Намаз оқыған. Я не знаю, ол жерде мысалы тірі кіріп, өлі шыққан денесін алып шыққанды да. Бұлай қалай болады, бұл қалай? Білмеймін, мен тарше түсінбедім да ана. Мен болашағымыз не болады? Ол да айтты ғой. Болады, інімізді айтты. Болашақ деген мынау Қытай келіп жатыр, мына жақтан басқалар келіп жатыр. Сырттан Қытай емес, іштен өзіміз жеп отыр ғой. Бірін-бірі жеп отыр да адамдар да. Адам түсінбейді мынау не болып жатқанын. Бәріңіздің де болашағыңыз бар ғой. Болашақ бір күндік тамаққа, бір күндік ақшаға қызудың керегі жоқ қой. Ал, жатқан жерің жайлы болсын, Дулат. Сен өзің өлсең де, рухың өлген жоқ, мына жерде бәрі сені сыйлап келіп тұр. Мың жылға дейін тарихта қаласың. Топырақ жасыңды балдарыңа берсін. Иманың жолдасың болсын. Дулат, Дулат Ағаділдің өлімі белгісіз жағдайда өлді ол дейтін сол жерде жаңағы. Сіз оның ішінде өледі. Бұған бұның өліміне кім жауапты? Біз осыған жауап күтеміз. Халық болып жауап күтеміз. Өзен халқының атынан міне жиналып тұрып Дулаттың бүкіл Қазақстан болып, міне көңіл білдіріп тұрып. Бізге осының не себепті, қандай жағдайда осылай бостан босқа осы бала алдымызда өліп қалғанын біз дейтін осыған түсінбейміз. Сонда осы бас көтерген сөйлеген адамдарды бірден-бір бірлеп үйінен алып кетіп осылай өлтіре беретін болса не болғанымыз? Қандай мемлекетте өмір сүріп жатырмыз? Біз ең асылы мемлекетте өмір сүріп жатырмыз. 100 жыл кейін қалдық. Әлеуметтік жағдай халықта жоқ. Сондықтан ортаға шығып уәжін айтады халық дейтін. Осының бәріне халықтың әңгімесін тыңдау керек қой. Бірінші. Біз біреудің басын жарып көзін шығарып отқан жоқ. Не болмаса біреуді айдап салып арандатып жатқан ешкім жоқ бұл жерде. Ортаға ашықтан ашық айтылып жатыр әңгіменің бәрі. Осыған жауап беретін адам бар ма сірә? Билік басында. Ең болмаса өзіңнің қазақ жерін, елің. Білмеймін енді басқа. Бізге дейтін тек қана осы Дулат Ағаділдің өлімі жұмбағы өліммен өлді және сезонның ішінде. Қандай жағдайда? Бұған кім жауапты? Біз осыны өлтірдік. Иә. Өздері өлтірді. Иә, апарды. Бұған тікелей қылмыскер кімдер? Биліктен алып кетіп өлтірді ол. Белгісіз емес ол, белгілі. Өздері ұрып өлтірді. Енді мағадан бері айтылып жатқан барлық жаңағы қазақстандық тарапынан мен де қазасына қосыламын, Құлан аясына. Өзім тікелей танымасам да әйтеуір ел үшін, жер үшін, вообщем көп балалы әлеуметтік осал топтағы адамдар үшін шырылдап жүгіріп жүрген азаматтың бірі еді. Сосын менің бір талабым үкіметке. Жаңаөзен қаласында заңсыздыққа қашанғы жол беріліп, қудалау тоқтатылады. Я требую правительства в отставку. Пусть прекратили преследовать здравомыслящих активных людей и оставили в покое, депутаты. Мои инициалы Джабасова Амангуль
Кошбаевна, уроженка города Красноводск, проживая по улице Шугала, 28 года, 51 квартира. Осточертела банда Назарбаева. Оставьте нас в покое. Кулдайсыз дарма? Кулдайсыз. Китсын. Бәр китсын, на жүйе құрппесін, шашатса. Мен жас кезімде Назарбаев болды. Менің балдарым өзі баласы ол керек, до сих пор Назарбаев отыр. Мен өзі шаршадым мына үкіметтен, жүйеден. Бәрі аударылсын, кетсін. Шал кет! Шал кет деп айқайла. Шал кет, шал кет деп. Қолдаймыз. Шал кетсін, шал кетсе бәрі орнай. Шал кету керек. Бірлікте олайық барлығымызға. Онда үйді қалай болады? Жоқ, ертең. Тағы ұйымдасып алған. Сағатын бойынша аналар иттен бірдей. Бізде 10 күн. Ертең намазы ма? Ертең намазы сағат 11-де Астана уақытымен. Бізде 10. Бізде 10 болады ғой. Бізде 10 болады. Полиц. Полицист. Онда жиналыңдар. Ертең онда ма? Иә. Онда жиналып осы жерде. Онда да. Суреттер мен шкафтан плакат жазсам, плакат жазсам. А4 мен тек бит. Минутте шығарып алдым. Иә. Кішкене бір көбірек дайындау керек есі алтам. Екі жыл алмай салдым ғой. Иә, шығармыз. Онда ғой, уәде жігіттер. Солай ма? Онда осы жерде жұмыс табыламыз ғой. Көп адам жұмыс табылады. Осы адамдар келмесе, осы адамдар келмесе. Солай ма? Болмаса 5-6 адам болсақ та келіп. Ал мына Жаңаөзен тұрғындары енді рахмет, сау болыңдар, сыйлап келіп жатсыңдар. Енді мына жерде ертең 27-сі сағат Астана уақытымен 11-де Ағаділдің жаназасы, ал біздің мына Маңғыстау уақытымен сағат 10-да жаназасы. Осы бірігіп бауырымызды соңғы сапарына шығарып салайық. Ертең рұқсат болса, мына Жаңаөзен әкімі естіп отқан болса, халыққа осы тәуелсіздік алаңына келіп естіген халқым ортақтасып сағат 10-да Ағаділ бауырымызды ақтық сапарына шығарып салайық халқым. Осы жерден тікелей эфирден көрсетіліп отырады, осы жерден Астанадан, осы жерден тыныштықпен, сабырмен жиналып сағат 10-да жаназасын осы жерден өткізейік ағайындар. Дұрыс. Есім айтқан бәрімізге де Маңғыстау Қазақстан бойынша бәрін жинайық. Осы алаңға ортамызға жақсы болсын. Мына мәселе айтайын онда. Сыйлап келіп отырып осы жерге бәрімізді. Сыйлап келіп отырмаға бәрімізге де жинайық, жақсы болсын. Бәрді. Бір кішке қалғандарымыз жинап суретке түсірейік. Кім? Сәттімбай. Бір суретке түсіп бір шашып берейікші. Жақсы ал, ағайындар, енді ертең сағат 10-да да эфирге шығармыз. Осында жинап ағайындар болды. Жақсы. Лас екен, ұрлықты да, а бірақ ол лас жұмысқа тағы барады да.
А, жақсы, ағайындар, мынаны сөндіріп тұрайын енді эфирді. Тікелей. Ертең кездескенше. Эфирді сөндірейін.